Осы көлік тақырыбын одан әрі жалғастырайық. Әлбетте кез келген ел экономикасының күретамыры көлік логистикасында жатыр. Соңғы уақыттары еліміз бұл салада басты халықаралық ойыншылардың біріне айналуға батыл қадам жасап келеді. Бұған Қазақстан теміржолы компаниясы тарапынан атқарылып жатқан шаруа аз емес. Теміржол тасымалын дамытудағы негізгі бағыттардың бірі ол әрине Қытай. Аспанасты елінің әсіресе бір белдеу, бір жол бастамасын іске асыру аймақтағы экономикалық әріптестікті күшейтуге және шығыс пен батыс арасында жаңа құрлықтық көлік дәліздерін салуға мүмкіндік беріп отыр. Келесі сюжетке кезек берейік. Қазақстан мен Қытай арасындағы теміржол жүк тасымалы 2023 жылы 28 миллион 300 мың тоннаны құраған. Елдің транзиттік әлеуетін арттырып, жүк тасымалын жылдамдату үшін Қазақстан теміржол компаниясы теміржол магистральдарының өткізу қабілетін жақсартуға күш салып жатыр. Алдағы 3 жылда 1300 шақырым теміржол салу жоспарланған. Қазіргі таңда Достық Мойынты теміржол учаскесінде қарқынды жұмыс жүруде. 800 шақырымды қамтитын құрылысқа 450 техника, мыңдаған құрылысшы жұмылдырылған. Жоба 2025 жылы толық аяқталады. Бұл жоба мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен жүзеге асып жатыр. Теміржол Қарағанды, Жетісу облыстарының көп бөлігін қамтитындықтан бас мердігер жергілікті өндіріс орындарының өнімін қолдануға басымдық беріп отыр. Мысалы, теміржолға төсеу үшін жергілікті карьерлерден күніне 5-6 мың текше метр қиыршық тасалып жатырмыз. Достық Мойынты учаскесі Қазақстан аумағынан өтетін Қытай-Еуропа-Қытай транзиттік дәліздің негізгі бөлігі. Екінші жолды іске қосқанда оның өткізу қабілеті 5 есе артады. Сәйкесінше жүк тасымалы да бірден өседі. Сондай-ақ Ақтау портының базасында контейнерлік хаб құрылысы басталды. Контейнерлік хаб Ақтау порты арқылы әртүрлі бағытқа таралатын контейнерлік жүктерді өңдеу, жөнелтуге қатысты қызметтер кешенін қамтамасыз ететін инфрақұрылым жасайды. Сондай-ақ Каспий аймағы мен Орталық Азия елдері үшін контейнерлік ағындар мен қызметтерді құруға мүмкіндік береді. Қазақстан мен Қытайдың бірлескен тағы бір ауқымды жобасы Сиянь қаласындағы құрғақ порттағы терминал. Бұл терминал Қазақстан бағытына жөнелтілетін жүк пойыздарының 40%-ын біріктіретін ірі орталық. Сиянда қазақстандық экспортшыларға зор мүмкіндік ашатын терминал жұмысын бастады. Енді олар жүктерін тікелей жөнелте алады. Жеткізу мерзімі де қысқарады. Бұл бір белдеу бір жол бастамасын жүзеге асырудағы үлкен қадам. Қазақстан теміржол компаниясы IT және телекоммуникация саласындағы әлемдік деңгейдегі көшбасшыларды тарта отырып, теміржол саласын цифрландыруды қолға алды. Бұл теміржол жұмысының тиімділігін арттыруға, жанармай шығынын оңтайландыруға, пойыздар қозғалысының қауіпсіздігін күшейтіп, қызмет көрсету сапасын көтеруге зор мүмкіндік береді. Компания гордится тем, что сотрудничает с Казахстан теміржолы. Біз үшін Қазақстан теміржолы компаниясымен ынтымақтастықта жұмыс істеу зор мәртебе. Қазақстандық теміржолды цифрлық жаңғыртудан өткізу барысында компаниямыз қолданатын SD-WAN шешімі желіні басқаруды жеңілдетіп қана қоймайды. Сонымен қатар жоғары өнімділік пен қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Бұл Қазақстан теміржолы сияқты ірі компаниялар үшін өте маңызды. Сондай Қазақстан темір жолы CRRC Қытай компаниясымен 20 жылдан бері серіктес болып келеді. Былтыр екі ұйым 200 маневрлік және магистральды локомотивтер сатып алу туралы келісімге қол қойды. Қазақстан темір жол компаниясының Қытайдың мұндай ірі компаниялармен серіктестігі бір белдеу бір жол бастамасын жүзеге асыруда екі ел арасындағы ынтымақтастықты одан әрі бекіте түседі. Мақпал Мадиярова, Дулат Ентебеков, 7 күн.